Саламатсыздар ма? Бүгінгі клиникалық дағының аталуы антропометрия. Сабақтың мақсаты білім алушы студенттерге нәрестенің физикалық дамуын бағалай білуін үйрету. Бүгінгі сабаққа керекті медициналық құрал-жабдықтар, горизонтальды бой өлшегіш, салмақ өлшегіш таразы, және сантиметрлік лента, дез ерітінді, және таза жаялықтар. Нәрестенің антропометриясын жүргізердің алдында барлық керекті медициналық құрал-жабдықтарды, яғни арнайы дез ерітіндімен өңдейміз. Одан кейін нәресте бізде манекен, бір жасқа дейінгі нәресте, бірінші нәрестені антропометриясын басын өлшеу арқылы жүргіземіз. Басын өлшеу үшін сантиметрлік лентаны, арнайы дез ерітіндімен өңделген сантиметрлік лентаны аламыз. Баланың басын өлшеу үшін шүйде артынан шүйде төмпешігінен алдынан қас төмпешігіне дейінгі аралықты өлшейміз. Сантиметрлік лентаның арасында саусақ қалып кетпеуін қадағалаймыз. Өлшедік. Өлшегеннен кейін баланың медициналық құжатына жазып отырамыз. Екінші кезекте кеудесін өлшеу үшін артынан жауырының төменгі бұрышынан алдынан емізікше төмпешігіне дейінгі аралықты өлшейміз. Өлшеп болғаннан кейін медициналық құжатына жазып қоямыз. Үшінші кезекте баланың бойын өлшейміз. Бір жасқа дейінгі нәрестелерді горизонтальды бой өлшегішке жатқызу арқылы өлшейміз. Баланың басының тіреліп тұрғанын қадағалаймыз және аяғын қолымызбен тік ұстап өлшейміз. Бойын медициналық құжатына жазып қоямыз. 3-4 кезекте баланың салмағын өлшейміз. Салмағын өлшердің алдында таразының сандық көрсеткішін 0-де тұрғанын қадағалаймыз. Нәрестені жатқызамыз. Сандық көрсеткіш бір қалыпты цифрға келгенше қараймыз. Баланың несін салмағын медициналық құжатына толық жазамыз. Антропометрияны толық жүргізіп болғаннан кейін анасына барлық бойының, кеудесінің, басының және салмағының өлшемін айтып таныстырамыз. Сау болыңыздар!